Менің есімім Ләззат, тегім Құрама. Бұл жобаға қатысудағы мақсатым сіздермен өте маңызды, өте құнды әрі пайдалы тақырып, mindfulness немесе саналылық, орысшасын айтқанда, осознанность тақырыбымен бөліскім келеді. Өзім 2006 жылдан бастап өзімді дамыту, өзімнің мықты қабілеттерімді ашу, өзімнің өмірімді өзім қалаған деңгейде сүруге деген ұмтылыстан туындаған ізденістер болатын. Осы ізденістерім мені mindfulness тақырыбымен таныстырды. Осы mindfulness немесе саналылық тақырыбының арқасында мен өзім көптен бері іздеген сұрақтарымның жауаптарын тауып, қазір өзім қалаған өмірдің салтын, стилін, деңгейін әлдеқайда тиімді қалыптастырып келемін. Осы керемет әдістермен, осы керемет техникалармен, ақпаратпен сіздермен бөліскім келеді. Сіздер үшін бұл тақырып қызық болатын болса, менің арнамнан алыстамаңыздар. Назарларыңызға рахмет.